Елбасының халықтық реформаларын жүзеге асыруға байланысты жариялаған жүз нақты қадамын семейлі ғалымдарда қолдап отыр. Олар әлемді саяси және экономикалық дағдарыстар халқымнан қысып тұрған шақта бұл жоспардың елімізді күрделі кезеңнен жарқын болашаққа бастайтына сенімді. Дамыған елдердің отыздығына ену үшін бағыт-бағдар айқын. Енді тек күш біріктіріп, тізе қоса қимылдау ғана қалды, дейді семейліктер. Әсіресе оқытушылар мен студенттерді жоспардағы білім ғылымның сапасына мән беріліп отырғаны жігерлендіріп отыр. Бұл біздің болашақ мәңгілік елге жетуімізге арналған нақты дүниелер. Әсіресе білімнің сапасын арттыру, білімнің сапасына мән беру, барлық бәсекеге біз лайықты ел болуымыз керек. Бәсекелестікке шыдай алатын мамандар дайындай білуіміз керек. Осы уақытта Семей қаласының Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетінде де нақты іс-шаралар өткізіліп жатыр. Біз аса қажетті құжат деп есептейміз және ұжымымыз болып, профессор оқытушылар қауымы және студенттер болып, оны әрі қарай жүзеге асыру жолында еңбек жасаймыз.